Петропавлдағы екінші жылу электр орталығындағы апаттың салдарын жою және келесі қысқы кезеңді қиындықсыз өткеру үшін арнайы жоспар әзірленді. Бұл жайлы облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың үкіметтен жіберілген сарапшылар тобымен және жергілікті сала өкілдерімен жүздесу барысында айтылды. Жиында өңір жетекшісі жауапты мамандарды жоспарланған тиісті шаруаны тез арада қолға алуды шақырды. Включает в себя очень большой объем проведения капитальных ремонтов. Әзірленген арнайы жоспар ауқымды шаруаны қамтиды. Жұмыстар тізіміне жылу қазандықтарын, газ жолдарын күрделі жөндеуден өткізу және үшінші мұржаны тұрғызу керек. Бұл істі тындыру үшін үкіметтен сарапшылар тобын жіберуді сұрадық. Сіздер кешеден бері осы жерде жұмыс істеп, жағдаймен танысып жатырсыздар. Бізге тез арада шаруаға кірісу қажет. Бұл мәселе ел президенті мен үкіметтің жіті бақылауында.